Ұлттық қауіпсіздік қызметі лаңкестік әрекет жасамақшы болған топты ұстады. Елорда қазынасынан 4 миллиард теңгеден астам қаржының заңсыз жұмсалмақ болғаны анықталды. Ұлттық компаниялар энергия үнемдеу бойынша жол картасын әзірледі. Армысыздар, тікелей эфирде басты жаңалықтар, студияда Қайырбек Жайылбекұлы. Энергетика министрінің орынбасары Анатолий Шкарупа 2 айға қамауға алынды. Бұл ақпаратты министр Қанат Бозымбаев растады. Министрдің сөзінше орынбасары өткен аптада жұмыстан өз еркімен кету туралы өтініш жазған. Еске салайық, бас прокурор Қайрат Қожамжаров қауіпсіздік кеңесінің жиынында Шкарупаны 215 миллион теңге алды деп айыптаған болатын. Ұлттық қауіпсіздік комитеті терроризмді насихаттады деген күдікпен 2 ақтөбелік тұрғынды ұстады. Теракт жасауға оқталған жігіттер террористік топ құрып, лаңкестік шабуылға тыңғылықты дайындалғанға ұқсайды. Себебі олардың баспаналарынан қолдан жасалған жарылғыш құрылғылардың бөлшектері, атыс және суық қару, оқ дәрілер табылыпты. Сонымен қатар жедел іздестіру іс-шаралары нәтижесінде экстремистік сипаттағы материалдарды, соның ішінде ұрыс іс-қимылдарын жүргізу жөніндегі нұсқаулық алынды. Лаңкестік әрекет ұйымдастырмақ болған ақтөбенің 2 тұрғыны санкциясымен қамауға алынды, тергеу жалғасуда. Қызылорда облысында болған жол апатынан жарақат алған 5 адамның жағдайы әлі ауыр. Жансақтау бөлімінде жатқан науқастар қазір дәрігерлердің жіті бақылауында. Еске салайын, жол апаты 16 қараша күні Қармақшы ауданының Ақжар ауылына жақын тұста болды. Зардап шегушілердің айтуынша, Қазалыдан жолға шыққан автобус жүргізушісі жылдамдықты асырмаған. Жолда жүгенсіз жүрген малды көріп абдырап қалған көлік тізгіншісі төрт аяқтыларды қағып кетпес үшін рөлді бұрып қалған көрінеді. Сөйтіп автобус қарсы бағытқа шығып кетіп, Қызылордадан келе жатқан қоғамдық көлікпен соқтығысқан. Ондай қатты скорость жоқ, жақсы келеді. Бірақ енді алдымызда сиыр малы бірнеше малды шығып қалды. Ана деген шофер сасқалақтап, ана малды бастау үшін шамалы бұрынқырап қалды. Апат салдарынан 3 адам көз жұмды, соның 2-і оқиға орнында тіл тартпай кеткен. 2 автобуста барлығы 86 адам болған. Әртүрлі дәрежедегі жарақат алған 6 адам облыстық медицина орталығына шұғыл жеткізілген. 15 жолаушы Қармақшы, 6 адам Жалағаш, 4-і Қазалы аудандық ауруханасына жатқызылыпты. Мамандар науқастарға 6 ота жасаған. Өте ауыр жағдайда ауруханаға жеткізілген 7 жасар баланы мамандар аман алып қала алмады. Бас ми жарақаты, бас миының соғылуы, маңдай самай шүде аймақтарының енбелі сынығы және бас негізінің сынығы диагнозымен өмірге сиымсыз жарақатпен қайтыс болды. Қазіргі таңда реанимация бөлімінде 3 науқас емін қабылдауда, жағдайлары ауыр. Ал Ресейдегі Саратов облысында орын алған жантүршігерлік жол апатына кінәлі қазақстандық жүргізуші 7 жылға сотталуы мүмкін. Бұған дейін хабарлағанымыздай, темір жол өтпесінде болған рейстік автобус пен жүк пойызының соқтығысуынан 5 адам қаза тапты. Олардың барлығы Өзбекстан азаматтары. Автобуста жалпы саны 7 адам болған, комитетінің мамандары бөлісті. Приволжск темір жолдарының хабарламасында апатқа жол ережелерінің бұзылуы себеп болды делінген. Бұл жағдайда Саратов облысының губернаторы Валерий Радаев өз бақылауына алған. Егер мұнай бағасы күрт арзандап кетсе, экономикасы қаралтынға тәуелді Біріккен Араб әмірліктеріндегі берекелі тірлікке тықыр таянады. Осылайша таяу шығыстың Швейцариясы атанған ел инвесторлар үшін тартымсыз болып қалуы мүмкін. Себебі қазірдің өзінде шикізат құны түскен сайын елдің экономикалық өсімі төмендеп барады. Толығырақ Bloomberg сараптамасында. Таяу шығыстағы жұмақ мекен қаралтының арқасында шөлдің орнына көл орнатқан Араб әмірліктеріндегі әдемі тірліктің шарық-шұрық еткен жарқылы мұнай бағасы күрт төмендеп кетсе, көрген түсте елес болып қалуы мүмкін. Соңғы 15 жылдағы деректерге назар аударсақ, бренд маркалы мұнай бағасындағы өзгеріс елдің жалпы ішкі өнімге көрсеткішіне тәуелді екенін анық байқауға болады. Қазір өсім 2%, келесі жылы ол 1%-ға жоғарылауы тиіс деген болжам бар. Бірақ қаралтының бағасы төмендесе, елдегі қор нарығындағы ахуал да нашарлайды. Қазірдің өзінде биржадағы жағдай осыдан 10 жыл бұрынғы дағдарыс кезіндегідей, егер оң өзгеріс болмаса, әмірліктердегі шетелдік капитал біртіндеп жылыстауы ықтимал. Мәселені реттеу үшін жергілікті билік шетелдіктерге виза беру тәртібін жеңілдетті. Мақсат мұнайға деген тәуелділіктен арылып, экономиканы әртараптандыру. Елге жаңа технологияларды меңгерген білікті мамандар жетіспейді. Үкімет осы олқылықты экспаттарды тарту арқылы шешкісі келеді. Дегенмен ел экономикасының тұралауына шахандық сауда шиеленісі
шиеленістерді қпал етпей қоймайды. Мәселен, Ақыш осы елдің аса маңызды сауда серіктестері Иран мен Сауда Арабиясына қарсы санкцияны күшейтті. Жергілікті биліктің енді үміті 2020 жылы осы қалада болатын халықаралық экспо көрмесі. Олар айтулы шараның арқасында әлем елдерінің назарын аударып, экономиканың әлеуетін көтереміз деп үміттенеді. Елорда бюджетінің 4 миллиард 300 миллион теңгесі орынсыз жұмсала жаздады. Бүгін үкімет отырысында қаржы министрі Әлихан Смайылов мемлекеттік сатып алудағы заңсыздықтарды мәлімдеді. Ауқымды қаржы бас қаланың инженерлік коммуникациялық инфрақұрылымын жетілдіруге бағытталған. Алайда оған қатысты конкурстық шаралардың заңсыз өткені белгілі болған. Бұдан бөлек Қарағанды облысында орта білім ошағы актісіз қолданысқа берілгені анықталған. Одан келген шығын 1 миллиард 200 миллион теңгені құрайды. Жалпы жыл басынан бері 18 аудиторлық тексеріс жүргізілген, қазынадан бөлінген 37 миллиард 400 миллион теңге басты назарға алынған. Нәтижесінде қомақты қаржының 6,5 миллиард теңгесі заңсыз игерілгені белгілі болған. Есепті кезеңде бұзушылықтардың 339 миллион теңгесі тауарларды жеткізу, қызметтерді көрсету және жұмыстарды атқарып қалпына келтіру жолымен түзетілді. Қалған сомасы бойынша жұмыстар ары қарай жүргізілуде. Сондай-ақ үкіметте мұнай-газ саласының ұлттық компаниялары энергияны үнемдеу және энергия тиімділігін арттырудың жол картасын әзірленетіні айтылды. Энергетика министрі Қанат Бозымбаевтың айтуынша, Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы 2021 жылға дейін энергия ресурстарын тұтынуды 4,5 миллион гигаджоульге төмендетпек. Биыл аталған ұжым отын энергетикалық ресурстарын тұтынуды 0,7%-ға қысқартқан. Ал отын энергетикалық ресурстарды сатып алуға жұмсалған қаржы шығыны 410,3 миллион теңге. Мұнай айналымы бойынша нақты электр энергиясын тұтынуын төмендету нәтижесі 11%-ды құрады. Осылайша компаниялар автоматтандыруға көше отырып, газ құбырларының жұмысын күнделікті бақылап отырмақ. Орташа есеппен алғанда энергия тұтыну үлесі өнделетін мұнайдың 1 тоннаға 3 гигаджоульді құрады. Ол еуропалық зауыттардың көрсеткіштерімен бір деңгейінде болып отыр. Осы ретте біздің үш мұнай өңдеу зауытын жаңғыртудан кейінгі мультипликативтік әсерін атап өткім келеді. Жаңғыртудан шыққан өндірісінің энергия тиімділігі артылып, және отын өнімдерінің сапасы айтарлықтай өсіріп, сонымен бірге автокөлік құралдарын энергия тиімділігі пропорционалды түрде өсігі болмақшы. Еліміздегі жылу, су мен қамту жүйелерінің 60%-ның тозығы жеткен. Соңғы 3 жылда 2982 шақырым желі салынып, жөндеуден өткізілді. Оның ішінде 24 жылу қазандығы бар. Инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбектің айтуынша, алдағы уақытта тағы 3478 шақырым жылу, су тарту және қамту жүйесі салынып, ескілері жаңартылады. Биыл ол мақсатқа 35,1 миллиард теңге бағытталған. Жылумен, сумен жабдықтау және су тарту желілерін жаңғырту саласында бюджеттік кредиттеу және субсидиялау механизмдері іске асыруда. 2015-2018 жылдары 404 жобаны іске асыруға 230 миллиард теңге бөлінді, оның ішінде 195 миллиард теңге игерілді. 2018-2019 жылдары шамамен 290 шақырым желі салу және қайта жаңғырту жоспарланып отыр. Ал нұрлы жол бағдарламасымен елде 2,4 мың километр жол реконструкциядан өткізілген. Оған кеткен шығын 1,1 триллион теңге шамасын құраған. Үкімет отырысына жол инфрақұрылымдары бойынша атқарған жұмыстарының қорытындысын арқалай келген инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбек осындай баяндамасын жасады. Қаржының 284,8 миллиард теңгесі республикалық бюджеттен бөлінсе, 272,8 миллиард теңге ұлттық қордан, тағы 336 миллиард теңге халықаралық банктерден несиеге алынды. Жалпы жоспарға сәйкес 7,5 мың шаршы шақырым автотрасса салынуы тиіс болса, 10 мың шаршы шақырым ескі жол жөнделуі міндетті қойылған. Қазір Батыс Қытай, Батыс Еуропа транзиттік дәлізі толық аяқталған. 2020 жылға қарай Қазақстанда ұзақтығы 6,6 мың шақырым жолда төлем алу жүйесі іске қосылады. Ал биыл қазан айында Алматы Қапшағай, Алматы Қорғаш және Астана Теміртау учаскелерінде сынақ ретінде ақылы функция енгізілді. Инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбектің айтуынша, бұдан бөлек Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық дәлізінде төлем жүйесіне қатысты жобалық сметалық құжаттар әзірленуде. Ақыны жинау бойынша монтаждау жұмыстары келер жылға жоспарланып отыр. Сондай-ақ Шымкент пен Сарыағаштың айналмалы жолын салуға және Сарыағаштан Өзбекстанға дейінгі жерді жаңартуға қатысты конкурс жарияланбақ. Ал құрылыс 2020 жылға жоспарланып отыр.
Еске салайын, ғаламторда сайтымыз abctv.kz, әлеуметтік желілерде ресми парақшаларымыз бар. Кіріп оқи жүріңіздер. Жақсылықта жолығайық.